Just a play date to you. Бәріне сәлем, сіздермен бірге мен Гүлнұр, және бүгін менде осындай ерекше форматтағы видео. Бүгін менде study with me болады, яғни мен сіздерге қалай сабақ оқып жатқанымды және өзімнің кеңестеріммен бөлісіп, соның бәрін көрсететін боламын. Ең алдымен мен киімнен бастағым келеді. Бұл кеңес деп те ойлаңыздар, негізі кеңес. Өздеріңізге әдемі емес, өздеріңізге ыңғайлы киім таңдаңыздар. Мынау өте онша емес, домашний. Өте ыңғайлы киім деп айта аламын. Өздеріңізге сабақ оқығанға ыңғайлы болатын домашний уютный киім таңдаңыз. Екіншіден прическа тоже әдемі болудың қажеті жоқ, ол өте ыңғайлы болу керек. Мен мысалға осындай бір түрлі онша емес болып кеткен бір пучок жасаймын. Что это такое? Одан кейін мен бір видеомда айтқан болатынмын, лимон шай сабақ үстінде ішу өте пайдалы, миды дамытады или демалдырады деген секілді қылып, және мен осылай лимон шай жасаймын деп шештім. Және кружкамды алып, сосын шкафтан кофе алып жатырмын. Кофе. Өзім неге екенін түсінбей қалдым. Сөйтіп кофенің бәрін салып тастадым. Сөйтсем мен лимон шай ішейін деп жатыр екем. Бірақ бәрін салып тастағаннан кейін мен лимон шайды қоя тұрып, бүгінге кофе ішемін деп шештім. Мен кішкене бір түрлімін, мен жын сияқты бір кофені, түсіндіңіздер. Өйстіп кофені құйып алып жүремін. Кстати, достар, егер менің каналымда бірінші рет болсаңыздар, тіркеліп кетіңіздер, пожалуйста. Достар, енді мен кішкене терезені ашып қоямын, себебі ол бір ауа тазаны, бір бөлменің ауасын тазартып тұрады, түсіндіңіздер деген үміттемін. Және мен сонымен қатар құлағыма наушник тағып аламын, ол чтобы әйбат өлең қосып қоямын, кішкене атмосфера болып тұру үшін. Және де мен мұнда тез бірдеңке істеп жатырмын, сіздер түсінбейсіздер, мен де өзім де түсінбеймін. Бірдеңке істеп жатырмын. Сабаққа дайындалып, былай заттарымды алып, сөйтіп жатқан түрім ғой енді. Енді өйстіп істей беремін, бірдеңкелерді тауып іздеп жатырмын, және мен қазір бірдеңкені оқуға тырысып көретін боламын корейский тілден. және де бұл өте қиын болды. Қазір өздеріңіз көресіздер бір сәтін. Екі дауысты дыбыстың ортасында ыр болып қалады. Нарае. В общем, өздеріңіз де түсіндіңіздер, ол кішкене қиынырақ болып атқаным, бірақ мен сонда да оқуға тырысып жатырмын. Енді оқып біткеннен кейін мен конспектке және сабақты дұрыстап оқуға конспектке көштім. Міне бірдеңке деп жазып жатырмын. Оны сіздер де білмейсіздер, мен өзім, түсіндіңіздер. Мен конспектті жартылай ғана жаздым, себебі ары қарай сабақтар өте көп болып кеткен, және мен оның бәрін бүгін бітірмегендіктен жартысын ғана жазып, жартысын қалдырып қоямын. Себебі мен бәрін бүгінге нагрузка салсам, дұрыс түсінбей қалуым мүмкін. Еще видео түсіріп жатқандықтан, осылай аз ғана жазып қалдырдым, көріп тұрсыздар. Енді ары қарай сосын жазатын боламын. Мынаны қарасаңыздар, бұяқта сабақ бір 50 минут сондай болады, ол кішкене қиынырақ болып кетеді. Сол себептен бүгінге осы конспекттен жететін секілді. Және мен қазір сіздерге мақтанғым келіп тұр. Білмеймін неге екенін, себебі мен мақтанған жақсы көремін. Ладно, мынау менің дәптерім, және өте әдемі, мен сондай күштілеп тұрып жасағанмын. Мынау вообще супер-мупер круто, мұнда расписаниямды жазып деп мақтанғым келді. Ладно. В общем, осымен тоқтатайық мақтанғанды. Достар, одан кейін менде осындай жазудан жаттығулар, соны да жазып бітіру керекпін. Сол үшін соларды жазамын деп шештім, және мұнда мен төбеден алып түсірген видео. Бұяқта тоже бірдеңке оқып, бірдеңке жазуға тырысып жатырмын, бәрін тез алып тастадым. Солай. Мен көптеген ютубтан видеолар қарап оқыдым. Одан кейін оны мен оқып бітпеді, мен тағы телефонмен оқимын, және ол маңызды емес секілді, просто жай айта салайын дегенім. Телефонда приложениялармен де оқимын. Кейін ютубқа кіріп, мен құлағыма бір кітапты қосып қоямын, аудио кітапты. Ол өте пайдалы болады, және мен мына жерде өзімше бір күшті қыз болып көрінгім келіп жатыр. Бірақ мен шатасып қалғанын көріп, менің түгім бұзылып, мен күшті қыз емес, өте бір түрлі қыз болып кеттім. Жалпы осы видео ұнады деген ойдамын. Ал ендеше барлықтарыңызға бай-бай. Аньон!